Бала біздің болашағымыз. Егеменді еліміздің ертеңі жас ұрпақ. Өмірлік қиын жағдайдағы балаларды қолдау орталығына барған Нұржан Нұржігітов осылай деді. Облыс әкімі тәрбиеленушілерді мерекесімен құттықтады, түрлі сыйлықтар да табыс етілді. Аймақ басшысы ең бірінші бұл орталықтағы атқарылып жатқан жұмыс барысымен танысты. Шығармашыл жасөспірімдердің қолөнер бұйымдарын көріп, ұлттық аспаптардың құлағында шебер ойнайтын өнерпаздардың күйін тамашалады. Ең үлкен мақсатымыз біздің балалар беттерінен күлкі кетпеу керек. Тәрбие алу керек, білім алу керек. Сондықтан мынау мереке тағы да құтты болсын деп айтқым келеді. Балалар биіктен көрейік. Жемісті және жеңісті күндеріміз көп болсын. Арнайы концерттік бағдарлама жалғасты. Өрендер әуелете ән шырқап би биледі. Балаларды мерекемен құттықтаған облыс әкімі атынан түрлі сыйлықтар табыс етілді. Осында керемет көтеріңкі күн күйде мерекелік кеш өтті. Балалардың көңіл-күйлері өте көтеріңкі және де бізге бәрі де ұнады. Осылай осы мерекеде келіп бізді құттықтаған үшін облыс әкімі және де келген бүкіл қонақтарымызға алғысымызды білдіреміз. Мерекеде мерей өскен бұл орталықта бүгінде 3 жастан 18 жас аралығында 80-ге жуық бала тәрбиеленуде. Ардақ Сапибулла, Тілеуғабыл Саржан, Айқын Ақпарат.